Армысыздар ардақты ағайын, Жетісу телеарнасының тікелей эфирінде қорытынды жаңалықтар, студияда Асыл Махметов. Талдықорғанның өсіп өркендеуі мен көркеюі облыс әкімі Амандық Баталовтың тікелей бақылауында. Әсіресе құрылыс жұмыстарының сапасын жіті қадағалап отыр. Осы орайда кезекті рет өңір басшысы өзі бастап жауапты мамандармен бірге шаһарды аралап шықты. Көбіске көңілі толмаған Амандық Ғаббасұлы қала мен тиісті сала басшыларын сынға алды. Қаланың шығысында Еркін ауылы маңында салынып жатқан демалыс орны. Мұндағы құрылыс жұмыстары тамыз айында басталған. Бүгінде инженерлік коммуникациялық жүйелер жасалып жатыр. Бірінші қарашаға дейін барлық аяқталуы керек. Бұл қаланың шығыс бөлігіндегі кіреберіс тұс сондықтан абаттандырылуына баса мән берілуі тиіс деді өңір басшысы. Әр мұндағы жұмыс баяу жүріп жатқанын сынға алды. Ал Қаратал өзен жағалауындағы демалыс аймағында сапасыз құрылыс материалдары пайдаланылған. Мәселен, жаяу жүргіншілер жолында орнатылған жиектастар құрамы жағынан арнайы талаптарға сай келмейді. Зачем мне некачественный материал? Для людей делайте. Сапасыз материалдың қажеті жоқ. Халық үшін жасап жатырсыңдар. Міне, ұстасаң-ақ үгіліп жатыр. Барлығын алып тастап, талапқа сай келетін материалмен ауыстырыңдар. Жұмсалып жатқан елдің қаржысы. Сондықтан құрылысқа мән беріңдер. Ертең осында халық келіп демалады. Демалыс орны бірінші кезекте халық үшін жасалып жатқандықтан әдемі әрі сапалы болуы керек. Қаратал шағын ауданында орналасқан Тәуелсіздік көшесі бойындағы аллеяны жасауда да қателіктер көп. Жиектастар дұрыс орнатылмаған. Бетон қоспасының құрамында цементаз, жол жиегіндегі бетондар мен арықтардың жалғамалары да көзге түрпідей көрінеді. Мердігер мекеме басшысына жуық арада ретке келтіру қажеттігі айтылды. Жалпы қаланың көркеюіне әрбір азамат үлес қосуы тиіс. Сондықтан облыс әкімі аллея маңындағы қызмет көрсету нысандары да өздеріне тиесілі аумақтағы ескі жиектастарды алып, ғимарат айналасын абаттандыру керек екенін айтты. Өңір басшысы Талдықорғаннан Алматыға шыға берістегі жолдың да құрылысымен танысты. Жобадағы кейбір артық тұстарды алып тастауды тапсырды. Желмен жыртылған билбордтардың уақытылы ауыстырылмағанын, орналасу тәртібі сақталмайтынын сынады. У нас огромная область есть. Біздің облыстың аумағы үлкен. Ал Талдықорған аядай ғана қала. Оны әбәдемі қылып ұстауға болады ғой. Барлығын қадағалауларың керек. Заңсыздыққа жол бермеуге тиіссіздер. Осында тұрып жатқаннан кейін бәріміздің де әрі-әрбір тұрғынның тұрғылықты жеріне жанашуы тиіс. Басты мақсатымыз қаланың көркем әрі тұрғындарға жайлы болуы. Сонымен қатар Амандық Ғаббасұлы қаланың орталық бөлігін аралап көрді. Сауда үйлер айналасындағы бейберекет орналасқан дүңгіршектер мен шатыр астындағы сату орындары қаланың көркін қашырып тұрғанын айтты. Мұндай жерде тауар сатуды доғару қажет деді. Тіпті мынадай сауда нүктелері сапасыз салынған, кейбірінде өрт қауіпсіздік талаптары сақталмаған. Ал Ақынсара Қабанбай Батыр көшесі қиылысындағы құрылыс қалдықтары да әлі күнге дейін алынбай жатыр. Қоқыс жәшіктері толып кеткен. Осындай келеңсіз жайттарды тізбелеген облыс әкімінің көп дүниеге көңілі толмады. Қаланың нақ ортасы. Мына арықтың бетін қараңыз. Ашық шашық жатыр. Іші қоқысқа толып кеткен. Мына дүңгіршектердің сыртынан адам қорқады. Орналасу тәртібі де арнай талаптарға сай емес. Осыны ретке келтіріңдер. Мына шатырларды сатушылар қалай болса солай тастап кеткен. Мында сауда жасаудың өзі ұят емес пе? Ал мына дүкен неге осында тұру керек? Арбаттағы жарнама құралдарының сиқосындай көрнекілік ақпараттарда қисынсыз орналасқан, ал мына кәуап пісіретін орынды салуда архитектуралық талаптар бұзылған, дәл арықтың үстіне салыныпты. Сол себепті облыс әкімі тиісті шара қолдануды тапсырды. Барлық сын ескертпелер назарға алынып, қысқа мерзімде орындалмаса, тиісті сала басшыларымен әңгіме басқадай болатынын қадап айтты. Думан Алтынбекұлы, Жасұлан Шингенже, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы. Облыс әкімінің тапсырмасына сәйкес, бүгін Талдықорған қаласы әкімдігінің мамандары рейдке шықты. Қалалық сәулет және қала құрылысы мен кәсіпкерлік бөлімінің қызметкерлері учаскелік полиция инспекторларымен бірігіп, қоғамдық орындар мен сауда үйлері маңына тексеру жүргізді. Жабайы саудаға жол бергендерге хаттама толтырып, әкімшілік айыппұлдар салынды. Мынау Қарағаш сауда үйінің Ақынсара көшесінен кіреберісі. Дәл есік алдына шатыр тігіліп, жайма базар жасалған. Анықталғандай, мұнда сауда жасауға ешқандай рұқсат жоқ. Әрі ол берілмейді де. Бірақ саудагер Қарағаштың әкімшісіне ай сайын осы жер үшін ақы төлеп тұрған. Рұқсатты да осы әкімшіден алған. Алайда бәрі ауызша. Не ақы төлеген туралы шек жоқ, не рұқсат қағаз жоқ. Ақшаны кімге беріп отырсыз? Жаңа салат Қарағаштың.
Кезінде тиісті талаптарды сақтамағандықтан өртеніп кеткен Қарағаштың бүгінгі сиқы да мәз емес. Қабанбай Батыр көшесіне қарайтын есіктерінің алды тұсы ретсіз саудаға мейлінше ерік берген. Біреулер дүңгіршектерінің алдын өз иеліктеріне алып, төбесін шатырлап алса, енді бірі қосынсаның арасындағы тар жолға дүкен қойып қойған. Тексеру барысында заң талаптарын өрескел бұзған саудагерлерге хаттама толтырылып, айыппұл салынды. Оларда ешқандай құжаты жоқ өзбек ағайындардың жұмыс істеп жүргені де анықталды. Рейд барысында 3 азамат қалалық ішкі істер басқармасының қабылдау тарату пунктіне жеткізілді. Тексеру тобы Арбатта үйдің астыңғы қабатына жапсыра салынып жатқан заңсыз нысанды анықтап, құрылыс жұмыстарын тоқтатты. Осы маңдағы шатыр астында отырған саудагерлердің құжаттарын тексеріп, заңсыз сауданы тоқтатуға шақырды. Бір қызығы, ешкімде мұнда сауда жасауға рұқсат беретін құжат жоқ. Сатушылар Фиалка жеке пәтер иелері кооперативінің төрайымымен келісімге отырған. Оның негізінде саудагерлер үй маңы тазалығына жауапты. Ал КСК төрайымы олардың алаңсыз сауда жасауына рұқсат берген. Есть распоряжение мажилиса. Прилегающую территорию должны убирать мы. Так? Убирают вот эти девочки. Мы, по крайней мере, им за это благодарны. Қоғамдық орындарда сауда жасайтындардың кейбірінде жалған құжаттар бар. Қала әкімінің айтуынша, енді мұндай азаматтармен де күрес күшейетін болады. Талдықорғандағы ірі сауда үйлерінің жетекшілерін жинап, мәжіліс өткізген қала әкімі саудагерлерді заң аясында жұмыс істеуге шақырды. Сіздерге әдейі ескертіп отырмын. Бүгіннен бастап көптеген тексеру шаралары басталды. Тиісті құжаттары жоқ сауда киоскілері ешқандай сотсыз, тергеусіз бұзылатын болады. Қазірдің өзінде арнайы мекемелерге тапсырма берілді. Құжатсыз киоскілер жарықтан, жылудан, судан ажыратылады. Заң бәрімізге ортақ. Оған бағынуға міндеттіміз. Сауда үйлерінің айналасын ретке келтіру үшін қала басшысы бір ай мұрсат берді. Бұл уақытта үлгермегендер ісі сотқа жолданбақ. Ал жабайы саудагер атанған тұрғындар нәпақа табу үшін заңдастырылған орын сұрайды. Данияр Болысбекұлы, Жайық Құрманбаев, Жетісу телеарнасы. Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылықтар туралы кодекс талаптарын орындамағаны талдықорғандықтар мемлекетке 15 миллион теңге қарыз болып қалды. Тиісінше соттың тиісті қаулысы да шықты. Әйтсе де кінәлілердің басым бөлігі айыппұлдарын төлеуге асығар емес. Мұның сыртында қалалықтарға түрлі құзырлы органдар тарапынан салынған 3000-дай айыппұл бар. Тең жартысы нөлдік төзімділік қағидаты аясында рәсімделіпті. Заң бойынша борыш бір ай көлемінде өтелмеген жағдайда сот қаулысы шығып, айыппұлдар мәжбүрлеу жолымен қайтарылады. Уақыт созу айыптыларға тиімді емес. Қарыз өсіміне алып келеді. Сондықтан тиісті тұлғалар айыппұлдарды қайткенде уақытылы төлеу жолдарын қарастырып жатыр. Тиімді тәсілдер қатарында жол бойындағы рейдтер, түрлі акциялар мен семинарлар бар. Бұл туралы бүгін қалалық прокуратурада өткен басқосуда айтылды. Осы жиынның қорытындысы бойынша тиісті бір шешім қабылдауға ниеттеніп отырмыз. Бұл шешімді барлық мемлекеттік органдардың мекенжайына жібереміз. Өйткені бұл жиындағы біздің негізгі мақсатымыз бүкіл жағы мемлекеттік органдардың әрекеттерін үйлестіру болып табылады. Бүгін табиғи монополияларды реттеу және бәсекелестікті қорғау департаменті жанындағы сараптамалық кеңесінің отырысы өтті. Мамандардың айтуынша, Талдықорған қаласында алдағы жылыту маусымынан бастап жылу бағасы көтерілуі мүмкін. Талдықорған жылу сервисі мекемесі мұның себебін электр қуатының қымбаттауы мен жұмысшылар жалақысының аздығымен түсіндірді. Әр облыс орталығында жылу тарифі 2012 жылдан бері көтерілмеген. Жылу есептегіш құралдарын орнатқан тұрғындар пәтердің 1 шаршы метріне 3 теңгеден төлеп келген болатын. Мекеменің шығыны мен инвестициялық жобаларымен танысқан кеңес мүшелерінің 70% бұл ұсынысқа қолдау білдірді. Енді ертең департамент мамандары Ұлттық экономика министрлігінің табиғи монополияларды реттеу және бәсекелестікті қорғау комитетіне мақұлдауға ұсынады. Хабарым жалғастырамыз. Үштөбеде бір үйдің 3 баласы тілсіз жаудан аман қалды. Бүлдіршіндер сіріңкемен ойнаймыз деп өрт шығарып алған. Жанып жатқан үйді дер кезінде көрген көршілердің қырағылығының арқасында қайғылы жайттың алдын алуға мүмкін болды. Үлкендердің қарауынсыз қалған балалар үйде сіріңкемен от жағып ойнаған. Абайсызда өрт шығарып алыпты. Тілсіз жауды жақын маңдағы көршілер байқаған. Ішінен балалардың жылаған дауыстарын естіп, іле-шала көмекке ұмтылады. Татьяна Беликова алдымен үйден екі баланы алып шыққан, ал ең кішісін түтіннің арасынан іздеуге тура келіпті.
Бірінші кезекте балаларды және газ баллонды шығардық. Ал ең кенжесі түпкі бөлмеде жатыр екен. Үшеуі де ес-түссіз жатты. Қолдан келгенше көмек көрсеттік. Құдай сақтады деген осы шығар. Оқиға куәгерлері бірден өрт сөндіру қызметіне қоңырау шалған. Тілсіз жау шыққан орынға құтқарушылар келгенше балаларға алғашқы медициналық көмек те көрсетіліпті. Түтінге түн шыққан балалар аудандық ауруханаға жеткізіліп бірнеше күн емделген. Қазір үйлеріне оралды. Олардың денсаулықтарына еш қауіп төніп тұрған жоқ. Көршіме рахмет. Біріншіден пациенттерге де скорыйларға да рахмет. Осы баламды магазинге шығып кетіп едім 5 минутқа. Құдай Алла тағала періштелер қаққан екен. Көрдіңіз ғой, балаларды қалдырмаймыз. Одан кейін сіріңкемен ойнап, сіріңкемен ойнады ғой. Көрдіңіз ба? Балаларды бала болашақтар қалдырмаңыздар. Жалпы Алматы облысы аумағында жыл басынан бері 1000-нан астам өрт оқиғалары тіркелген. Ондағы шығын көлемі 100 миллион теңгеден асады. Ал тілсіз жаудан 22 адам ажал құшты. Арасында балалар да бар. Сондықтан төтенше жағдай қызметкерлері қауіпсіздік ережелерін сақтап, барынша абай болуларын ескертеді. Думан Алтынбекұлы, Антон Хатиновский, Сихат Хасен, Жетісу телеарнасы. Орманның қамын күзді ойла. Райымбек ауданда сирек кездесетін ағаштардың тұқымын жинау науқаны басталды. Негізгі нысаны әлем бойынша тек нарынқолдағаны өсетін қызыл қайын. Сондай ақ Хан Тәңірі шыршасы, шетен, ақ қайынның да тұқымы жиналып, келер көктемге дайындалмақ. Қызу шаруаның басы қасында болып қайтқан тілшіміз жалғастырады. 42 басталғалы нарынқолды орманшылар қауырт шаруаға кірісіп кеткен. Міндетпен жауапкершілігі көп. Сирек кездесетін ағаштарды аялап күтіп баптау көбейту осы мамандардың мойнында. Мәселен, қазір табиғат қорғаушылар әлем бойынша тек нарынқолда, текес пен байынқол өзендерінің бойында өсетін қызыл қайыңның тұқымын жинап жатыр. Ақ қайыңға қарағанда бұл түрі тіктеліп емес, қисық қыңырланып өседі. Сонысымен сұлу. 1981 жылдан бастап қызыл кітапқа енгізілген қызыл қайың қазір ерекше қорғалады. Қазір біз қол мәдени жолмен өсіруді қолға алып жатырмыз. 2015 жылы біз тұқымына себілген қызыл қайың тұқымы мінекей биылғы шыққаны. Жасыл желектің төрелері осында. Қасиеті қызыл қайыңнан кең емес, ақ қайың шетен, Хан Тәңірі шыршасы. Табиғат ананың тау халқына жасаған сыйы ұшан теңіз екен. Мамандардың міндеті сол алқаптың мұртымыз бай сақтау, келешекке тапсыру. Қазір қолдан жиналып жатқан тұқымның шашауын шығармай, арнайы орталыққа жылдам жеткізуге тырысатындықтары да сондықтан. 45 күн снегование дейді, қарға бөкті, 45 күн сақта қарға көміп, дайын болғанда марган сопкемен жуып, тазаландырып, залалсыздандырып, арнайы тұқымбақтарға көбейту, молықтыру, өсіру жағына апарып егеміз. Негізгі сұранысқа ие бізде қайын, қызыл қайын және шетен, шіренка шыршасы. Жер жаннаты Жетісудың көркін кіргізетін сұлуларға сұқтанатындар да көп. Сондықтан жасыл желек жыл 12 ай бойы орманшылардың бақылауында. Бәрінің айтары бір: мұнда тірі ағаш кесуге рұқсат жоқ. Қосымша 1 гектар жерге жылына плантация отырғызамыз. Плантация дегеніміз ол кәдімгі ода екпе көшеттерден 5 жылдан отырғызамыз. Жаңажылдық плантацияға ол плантацияда болған дүниелерді онда сұраған адамдарға сөзін сатып аламыз. Ал біз жаңағы тауға отырғызған екпе көшеттерді ол сатылмайды. Ол орманды молайтуға кіріске алынады. Жалпы нарынқол орман шаруашылығына қарасты жер көлемі 193912 гектар. Оның 53000-ға жуығын адамзатқа ауа беріп тұрған орман тоғайлары алады. Стратегиялық маңызы бар шекаралық аймақта жасыл желек алқабын көбейту тоқтаусыз жүзеге аспақ. Аян Таңатұлы, Аманжол Жонкешев, Жетісу телеарнасы, Райымбек ауданынан. Ұжымдық еңбек дауларын нәтижелі шешу үшін кәсіподақ ұйымдарының мүшелері заңды жетік білуі тиіс. Осы ретте облыстық кәсіподақ орталығының ұйымдастыруымен семинар тренинг өтті. Білікті мамандар екі күн ішінде аудан қалалардан келген 80 ұйым жетекшілеріне Қазақстан Республикасы кәсіподақтар туралы заң мен еңбек кодекстерін жан жақты түсіндірмек. Бүгінде облыста 15 салалық кәсіподақ ұйымы жұмыс істейді. Өткен жылы қолданысқа енген жаңа заң бойынша кәсіподақ қызметкерлердің әлеуметтік экономикалық құқықтары мен мүдделерін қорғауды, әлеуметтік жанжалдардың алдын алуды және осы үшін әлеуметтік әріптестіктің рөлін арттыруға жұмыс істеуде. Шақты келісім бар бізде, жаңағы жергілікті атқарушы органмен, жаңағы кәсіпкерлер палатасымен. Үш жақты келісім, қандай да үлкен мәселелер болса, сол үш жақты келісім жаңағы комиссия мүшесіміз бізде бір жақтың. Егер де сондай да үлкен бір мәселелер болса, комиссия отырысына шығарамыз. Комиссия отырысында сол мәселелер шешілуге қаралып жатыр.
Энди элдеги экономикалык жаңылыктарды билүү үчүн сөз кезегин әріптесім Арайлым Таңатарқызына беремін. Рахмет Асыл. Еліміздегі экономика жаңалықтарын бірер секундтардан соң баяндайтын боламыз. Бізбен бірге болыңыздар. Бүгін түркітілдес мемлекеттердің экономикалық министрлері Астанада бас қосты. Жиын барысында 6 мемлекеттің инвестиция, кәсіпкерлік, көлік және туризм саласындағы мәселелері талқыланды. Айта кетейік, Түркияның экономика министрі Нихат Зейбекчи еліміздегі Нұрлы жол бағдарламасы мен Ақтау теңіз портын жаңарту жобасына қызығушылық білдірді. Бұған дейін Түркия Қазақстанға 1,8 миллиард доллар көлемінде тікелей инвестиция құйған еді. Ал біздің елдің қаржылай салымы 970 миллион долларға жетіпті. Несие берушілердің пайыздық мөлшерлемесі төмендеді. Елімізде кепілсіз берілетін несиелердің қыркүйек айындағы орташа мөлшердегі көрсеткіші 27.26% болды. Бұл маусымға қарағанда 2.2%-ға төмен. Соңғы 2 айда Қазақстандық 6 банк пайыздық мөлшерлемесін төмендеткен. Алғашқы үштікте АТФ банкі, ВТБ банкі және Қазкоммерцбанкі тұр. Аталған банктер едәуір жеңілдік жасап, қарыз алушылардың санын арттырып жатса, кейбірі керісінше пайызын өсіруде. Мысалы, Астана банкі пайыздық мөлшерлемені 0.20%-ға өсірсе, Евразия банкі 10.59%-ға көбейткен. Жалғастырамыз. Қаржылық дағдарысқа қарамастан Астананы көркейту жұмыстары тоқтамақ емес. Керісінше, бас қаладағы құрылыстың қарқынын күшейту мақсатында қаржы қоры жыл сайын көбейіп келеді. Мысалы, ағымдағы жылы негізгі капиталға салынған инвестициялардың жалпы көлемі 426 миллиардтан асқан. Бұл 2014 жылғы кезеңмен салыстырғанда 16.5%-ға көп. Жалпы елорданы көркейтуге жұмсалатын қаражаттың 64% ғимараттар мен құрылыстарды салу, сондай-ақ күрделі жөндеу жұмыстарына, қалғаны машиналар мен жабдықтарды, құрал-саймандар мен керек-жарақтарды сатып алуға жұмсалатын көрінеді. Айта кету керек, ол үшін қарастырылып отырған қаржының 54.8% шаруашылық субъектілердің жеке қаражаты. Қытай әлемдегі кедейшілікпен күресуге қол ұшын созуда. Нақтырақ айтса, қарызын өтей алмай жүрген елдерге түсіністікпен қарап, кешіретін болды. Сондай Қытайдың капиталы 1 миллиард долларды құрайтын Қытай мен Біріккен ұлттар ұйымының бейбітшілік пен даму қорын ашпақ. Бұл туралы Қытай Халық Республикасының төрағасы Си Цзиньпин хабарлады. Оның айтуынша, аталмыш қор белгіленген жоспар бойынша 10 жыл жұмыс жасайтын болады. Ал енді валюта бағамымен таныстырып өтейін. Доллар қайта көтеріліп келеді. Бүгінгі күні оның теңгеге шаққандағы сатып алу бағасы 270 теңге, сату 272 теңге. Евроны сатып алу 303 теңге 95 тиын, сату 306 теңге 95 тиын. Рубльді сатып алу 3 теңге 90 тиын, сату 4 теңге 30 тиын болып тұр. Экономикадағы бүгінгі жаңалықтар осындай болды. Асыл, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет Арайлым, ал біз хабарымызды жалғастырамыз. Түркияда Құрбан айт мейрамы кезінде 134 адам жол апатынан көз жұмған. Ал непалдықтар үкіметке қарсы шеруге шықты. Осы және өзге де жаһан жаңалықтары келесі топтамада. Түркияда Құрбан айт мейрамында жол көлік апаттарынан 134 адам көз жұмып, 816 жолаушы әртүрлі деңгейде жарақат алған. Биыл Түркияда ұлық мерекеге орай бір апта демалыс берілді. Көпшілік қауым мейрамның алғашқы күнінен бастап, қаланың тіршілігінен бір мезгіл алыстап, туған ауылдары мен демалыс орындарына қарай ағылды. Жай күндері Ыстамбұл вокзалынан 500-ге тарта жолаушы автобусы сапарға шықса, мереке қарсаңында олардың саны 2200-ге дейін жетті. Осыған орай елдің ірі қалаларында ұзын сонар кептеліс пайда болып, көлік апаттары жиілей түскен. Ыстамбұл полициясы жол қауіпсіздігін қадағалау үшін 1400 қызметкер мен әуеден бақылайтын тікұшақ жұмылдырды. Бірақ алдын алу шараларына қарамастан жол көлік оқиғасы азая қоймады. Оған көлік жүргізушілерінің ережелерді сақтамауы мен немқұрайлығы себеп дейді жол полиция қызметкерлері. Мальдив республикасының президенті Абдулла Ямин отырған шағын қайықта жарылыс болды.
Арал мемлекетінің башысы зардап шеккен жоқ. Өкінішке орай оның жұбайы мен көмекшісі жарақат алған. Олар Мекеде қажылық парызын өтеп, Сауд Арабиясынан әуежайға келіп, сосын ел астанасы Мәлеге бару үшін қайыққа отырады. Бірақ жағалауға жетуге 2 метр қалғанда қозғалтқышта ақау шығып, жарылыс болған. Қажылықтан келе жатқан мемлекет басшысын жағада 20 журналист күтіп тұрды. Қазір тергеу амалдары жүріп жатыр. Лаңкестік әрекет болу мүмкін деген болжам да жоқ емес, дейді құзырлы орган өкілдері. Президенттің жылдам жүретін қайығын осы елдің қорғаныс министрлігі тексерген екен. Енді оны нақты кімнің және қаншалықты жауапты қарағаны анықталу үстінде. Непал астанасы Катмандуда тұрғындар үкіметке қарсы наразылық шарасына шықты. Олар биліктің күнделікті көшеде жүретін көлік санын шектеу туралы шешіміне қарсы. Мұндай қадам жанармай тапшылығын болдырмау үшін қолға алынған. Айта кетейік, 24 қыркүйекте жаңа конституцияға қарсы топ Үндістанның жанармай және басқа да қажетті тауарлар жеткізілетін тасжолдарын жауып тастаған болатын. Осы наразылық әрекеттерінен кейін елде жоқшылық басталуы мүмкін. Жаңа ереже бойынша көлік иелері енді тіркеу нөміріндегі соңғы санға байланысты тақ не жұп күндері ғана жүре алады. Бұдан басқа билік халықаралық әуе компанияларына да жанармай қорын жасақтап, сақтық шараларын жасауды ескертті. Енгізілген шектеулердің қашан алынатыны әзірге белгісіз. Айгерім Серікханқызы, Жетісу телеарнасы. Ел жаңалықтарына оралсақ, елімізде теріс ағымдарды насихаттаған 95 сайт анықталды. Ал Павлодарда заңсыз ағаш кескендер ұсталды. Осы және өзге де ақпараттар келесі топтамада. Қазақстанда әлеуметтік желілер экстремизм идеясын уағыздаудың негізгі көзі болып тұр. Лаңкестік топтар теріс ағымдағы дінді насихаттайтын материалдарды тарату үшін көбіне ВКонтакте, Фейсбук және Твиттер желілерін қолданады екен. Осы түйткілдерді талқылауға Қазақстан, Қырғызстан және Тәжікстан прокурорлары Астанада бас қосты. Халықаралық форумға қатысушылардың сөзінше, әлеуметтік желілер шетелдік ресурстар болып табылады. Сондықтан әзірге бар амал парақшаларды жабумен шектеліп тұр. Жалпы жыл басынан бері елімізде 6000-нан астам сайтқа мониторинг жүргізілген. 320-дан астам интернет ресурс экстремизмді насихаттау тұрғысынан тексерілді. Нәтижесінде теріс ағымдағы дінді уағыздаған 95 сайт құзырлы органдарға тиісті шешім шығару үшін жіберілген. Киіктер мүлде жойылып кетуі мүмкін. Жыл басындағы санақ бойынша ел территориясында 295 мың киік болса, олардың тең жартысынан астамы көктемде қырылған. Ауыл шаруашылығы министрлік өкілдерінің айтуынша, дала жануарларының өлімін анықтайтын құрылымдар әлі нақты жауап қатпай отыр. Олар көктемдегі жағдайдан кейін әлі есеңгіреп жүр. Келі жануар әбден үркіп қалған, дейді мамандар. Сондықтан әзірге шағын үйірмен дала кезуде. Киіктердің көбеюі үдерісі бәсең жүргендіктен Қазақстанда 2020 жылға дейін ақбөкендерді атуға мораторий жарияланған болатын. Ал енді дала жауһарларын мүлде жоғалтып алу қаупі төнді. Сондықтан жауапты органдарға едек жеңін жиып ақылдаса жұмыс істейтін күн туды. Іштен шыққан жау жаман. Ертіс орманы табиғи резерватының 3-1 қызметкері ағаш кесіп жатқан жерінде ұсталды. Мекемеде ғылыми қызметкер, өрт сөндіруші және жүргізуші болып еңбек еткен азаматтардың заңсыз әрекеті Шалдай орманында жүргізілген рейдтік шаралар барысында әшкере болды. Полицейлер оқиға болған жерден заттай айғақтар тапқан. Екі ағаш кесетін ара мен бөренелер терген ГАЗ 53 көлігі тәркіленді. Жасыл желекті кескендер енді заң алдында жауап береді. Айгерім Серікханқызы, Жетісу телеарнасы. Өзге де ақпараттар жөнінде, бүгін дүниежүзілік жүрек күні. Ол 1999 жылы дүниежүзілік жүрек ұйымының бастамасымен бекітілген. Алғашында бұл күн қыркүйектің соңғы жексенбісінде атап өтілетін. Соңғы 4 жыл бойы бұл күнді 29 қыркүйекте өткізу белгіленген. Бүкіл әлемдік атаулы күнді бүгін облыс орталығының дәрігерлері сау жүректі таңда атты акция арқылы тойлады. Таң сәрінен Талдықорған қаласының орталық көшелерінде салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының орталығы қалалық емхана, облыстық кардиология және наркологиялық диспансері, сонымен қатар медициналық колледж студенттері тұрғындарды алдын ала тексеруден өтуге шақырды. Олар артериялық қысымды өлшеп, салмақ индексін анықтады, жүрек тамыр ауруларын анықтайтын шаралар жүзеге асырды. Тексерілуге келген әр азамат жеке кеңес алды. Қарау барысында жүрегінде қандай да бір ақау анықталған тұлғаға дәрігерлер кардиологқа жүгінуге бағыттады. Ұлттық скрининг бағдарламасы бойынша 2015 жылы жүрек қан тамырлар жүйесінің ауруларымен 6300-ден астам адам тіркелген. Жүрек ауруларына алып келетін бізде факторлар өте көп. Тамақ жағынан, екінші темекі тарту, насыбай тарту, оның ішінде мында нашақорлық бар, қанттың көбеюі. Осы жүрек аурулары туралы, жүрек ауруларына не алып келетіні туралы
biz halkı yetkizmemiz gerek. Bugünkü günü biz mine yerde mine medisinal kalaşık deymiz qoy, koyup koyduk. Onun içinde dergerler otur, terapevt otur, kardiyolog otur, narkolog otur. Bizning mine kelgen qala xalqına barlığı aqsız soğan arnalğan bulaqsa dew kerek. Bugün Талдықорғандағы Абай атындағы мектеп гимназиясында ұлағатты ұстаз Қазақстан Республикасы білім беру ісінің үздігі педагогика ғылымдарының кандидаты Шәмен Смағұлқызы Ақынбекованың құрметіне ескерткіш тақта орнатылды. Мұғалімдер күні қарсаңында өткен тағылымдық шараға марқұмның әріптестері, шәкірттері, зиялы қауым өкілдері қатысты. Шәмен Смағұлқызы Ақынбекова жүректерде игі істері мен ізгі із қалдырған ұлағатты ұстаз. Саналы ғұмырын соңына дейін ұрпақ ілім-біліміне сарп еткен тұлға. Көзі тірі болғанында дәл осы 47 айында 67 жасқа толар еді. Өмірден өткеніне 6 жыл өтсе де ел жұрт есімін әлі күнге аса құрметпен атайды, ардақ тұтады. Өзі 25 жыл басқарған білім шаңырағында ескерткіш тақта орнатылуы соның айқын айғағы. Единственным мерилом времени является память. Уақыттың бір өлшемі өткенге құрмет. Шәмен Смағұлқызына ескерткіш тақта орнатылу соны тағы бір паш етті. Ол сан шәкірт түгіл сан ұстаздардың ұстазы болатын тәлімгер еді. Қазір осы Абай мектебінде еңбек етіп жатқан мұғалімдердің басым бөлігі сол кісінің тәлім тәрбиесін көргендер. Шәмшібану Ақынбекова Сарқан өңірінің тумасы, Абай атындағы Қазақ мемлекеттік педагогикалық институтын тәмамдады. Ізденімпаз, шығармашыл, жаңашыл ұстаз 1984 жылы Талдықорғандағы Абай мектеп гимназиясына директор болып тағайындалды. Ісіне адал, ұжымына сыйлы болатын. Аяғасты сырқаттанып, көз жұмғанша қызметтен бір күн қол үзген жоқ. Мектептің жүрегі қоғамның тірегі болды. Еңбегіне қарай құрметі, мезгілсіз көз жұмғанда да педагогикалық ұжым қастерлеп, мектеп қабырғасынан шығарып салды. Ескерткіш тақта орнату туралы бастаманында көз көрген еңбегінің нақ бағасын білген өз ұжымы көтеріпті. Шәмен Смағұлқызы, во-первых. Шәмен Смағұлқызы біріншіден шығармашыл, ізденімпаз, идеяшыл, бастамашыл тұлға еді. Азаматтық альянс атты алғашқы үкіметтік емес ұйым президенті болды. Ұжымда да креативті тұрғыда жұмыс жасауға, сапалы білім, саналы тәрбие беруге баулады. Өте парасатты, өте белсенді, өте қайырымды болатын. Мектеп ұжымы да, шәкірттері де оны бір сәтке де ұмытқан жоқ. Абай мектебі десе, Шәмен Смағұлқызы есімі әлі күнге қосарлап айтады. Оның бейнесі жарқын, істері ешқашан ұмытылмақ емес. Ұлағатты ұстазға деген құрмет тек бұл емес. Шәмен Смағұлқызының өмірі мен еңбек жолы туралы арнайы кітап жазылды. Жетісу телеарнасы бірнеше деректі фильм түсірді. Мектеп ұжымы жыл сайын ескалу кештерін өткізіп тұрады. Замандастары іскер әйелдер қауымдастығы да сан тағылымды шараға ұйытқы болып жүр. Ұстазға құрмет, ұрпақ бағбанына құрмет дейді риза болған ет жақындары. Бүгін мен өзіме тұсқандарыма жолдастарымыз, Шәмен әріптестерімізге, бәрімізге ерекше күн. Шәмен өткен күннен 6 жыл өтті. Мен бәліп келген кісілерге шын жүректен айтқым келеді. Үлкен рахмет, Шәменді ұмытпай еске алғанына үлкен-үлкен рахмет. Шәмен Смағұлқызы үнемі күлімсіреп жүретін ақжарқын адам еді. Ендігі жерде де мектепке келген әр ұстаз бен әр оқушыны күлімсірей қарсы алмақ. Өкінішке орай тек қара гранит тас бетінен. Гүлжанат Мақұлжанова, Жасұлан Шымкенже, Жетісу телеарнасы. Ұлы дала елі экспедициясы Алматы облысында жалғасуда. Республикалық тарихи-мәдени экспедиция Қазақ хандығының 550 жылдығына арналады. Шара 11 қыркүйек күні Астанада басталған. Қазақ халқы ассамблеясы ұйымдастырған экспедиция еліміздің үш бағытын қамтиды. Экспедиция мүшелері арнайы кітапқа өз өңірлеріндегі тарихи мәдени орындар туралы мәліметтер кіргізеді. Сондай кітаптың біріне Павлодар облысынан бергі тарихи орындар мен ескерткіштері жайында ақпараттар жазу көзделген. 25 қыркүйек күні Шығыс Қазақстан облысындағы Қазақстан халқы ассамблеясы мүшелері кітапты жетісулық әріптестеріне табыстады. Бүгін экспедиция мүшелері Көксу ауданы жұртшылығымен кездесті. Жасалынған жұмыстар ретімен және жоспарлармен бөлісті. Ертеңнен бастап экспедиция эстафетасы Жамбыл облысына тапсырылады. Мақсат Қазақстандағы тарихи мәдени орындарды насихаттау. Алакөл ауданы, Сарқанд ауданы, Қаратал ауданы, міне енді бүгін Көксу ауданына келіп отырмыз. Ары қарай Кербұлақ ауданы, Еңбекшіқазақ ауданы, Қарасай, Жамбыл аудандарында боламыз. Экспедиция өстіп сәтті өтіп жатыр.
Талдықорғанда спорт мекемелері арасында спартакиада өтті. Оған бұқаралық спорттың 6 түрі таңдалып алынған. Бұл жарысқа 16 команда қатысты. Талдықорған қаласындағы облыстық спорт мекемелерінің жаттықтырушылары, әдіскерлері мен нұсқаушыларынан құралған командалар өзара шеберліктерін сынады. Әсіресе шағын футболдан өткен жарыс тартысты болды. Шағын футбол ұжымдық ойын болғандықтан команда мүшелерінің бір-біріне деген ауыз біршілігі мен түсіністігі аса қажет. Сонымен қатар арнайы дайындық футбол талабы. Бұл бәсекеде Алматы облыстық дене шынықтыру және спорт басқармасының командасы барлық қарсыласын ұтып жеңімпаз атанды. Елбасымыздың жыл сайынғы халыққа жолдауларындағы салауаттылық, дене шынықтыру және спорт жөнінде тапсырған тапсырмаларын орындау мақсатында және Қазақстан Республикасындағы еңбек күнін мерекелеуге байланысты Талдықорған қаласында облыстық спорт мекемелері арасында спорттың 6 түрінен облыстық жарыстар өткіземіз. Жарысқа қатысушылардың дені облыстық спорт мекемелерінің жаттықтырушылары, жұмысшылары және оқушылары. Жастар спорт сарайының келесі залында волейбол бәсекесі өтті. Бұл жарыста команда қатарында ерлер мен әйелдер аралас ойнады. Әр ұжым қарсыласын жеңуге тырысып, алаңда ширақ қимылдады. Спорт денсаулық кепілі демекші, бәріміз спорт ұжымдары, басшылары бәрі осы мерекені қолдап қатысып жатырмыз. Әрине айтамын, осы қала тұрғындарына да осы спортты қолдап, спорт денсаулық кепілі дегендей спортпен айналысуына шақырамын. Сонымен қатар сайыскерлер бұл күні баскетбол, үстел теннисі мен гір көтеруден де мықтыларын анықтады. Нәтижесінде жалпы командалық есепте облыстық мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған спорт клубы бірінші орынды иеленді. Екінші орын өңірлік спортқа дарынды балаларға арналған мектеп-интернатына тиді. Қола медальді облыстық жекпе-жек спорт мектебінің ұжымы алды. Жарқын Нұрланұлы, Айдос Қалиев, Жетісу телеарнасы. Көксу ауданында дзюдо күресінен жасөспірімдер арасында Алматы облысының турнирі өтті. Оған 120 палуан қатысты. Спорттық шара Қазақ хандығының 550 жылдығына арналды. Алматы облысының әр аймағынан келген дзюдо күресінің шеберлері өзара екі топқа бөлініп, 14 салмақ дәрежесі бойынша белдесті. Жайылған екі татамиде күш сынасқан өрендер үздік екендіктерін дәлелдеп бақты. Олардың басты мақсаты осы турнирде мейлінше тәжірибе жинап, алда өтетін республикалық жарыстарда лайықты өнер көрсету. Негізгі мақсат ауыл балаларын көтеріп, спортқа шыңдап, осы ауылдан жақсы-жақсы палуандар шыққан, осы күресіп жатқан балалардың ішінде Бисекен Әлшер деген, Сүпек Алмас деген, Әбдікәрім Кенже, Қабдыл Нұрасыл бар, сол жақсы-жақсы балалар бар. Бұл жарыста Көксу, Сарқан аудандары мен Талдықорған қаласының балуандары жоғары дайындық деңгейін көрсетті. Олар әр белдесуде бапкерінің тапсырмасын бұлжытпай орындауға тырысты. Түрлі әдіс-тәсілдерді қолданып, жеңіске деген жігерімен таныта білді. Барлығының мақсаты дзюдо күресінің майталманы болу. 29 келі салмақ дәрежесінде чемпионы болдым. Бұл дзюдода ептілік және де төзімділік күш керек. Осыны бойына жинаған адам чемпион болады. Дзюдомен айналысқаныма 3 жыл болды. Осы 3 жылдың ішінде мен үлкен республикалық турнирдің жеңімпазы болдым. Осы мен алға қойған мақсатым олимпиада Асхат Жүкен сияқты олимпиада чемпионы болу және Елдос Сметов сияқты әлем біріншілігінде топ жарғым келеді. Чемпион болмайынша мен осы кілемнен кетпеймін. Нақ осы жастағы дзюдошылар арасындағы турнир ай сайын облысымыздың әр аймағында кезегімен өтіп жатыр. Енді Талдықорғанда ұйымдастырылу жоспарда бар. Жарқын Нұрланұлы, Асхат Мұсабеков, Жетісу телеарнасы, Көксу ауданынан. Бүгінгі редакциямызға келіп түскен ақпараттар легі осымен тәмам. Эфирде келесі сөз келеді.